Assalamu alaikum, kadirmende telekörermendir. Bugünkü bağdarlamamızda biz ujuğun atın bölmenin işin kabırğasın kalay kıştaqtaymen, yani kafinmen ərlep, əsemdep şıqamız. Osını körsetemiz. Endi bizge bul kıştaqtaydı kalay bekitemiz, kanday jelim koldanamız, kabırğanı kalay esepteyimiz, onu tolıqtay tüsündiretim. Men qasımda tırgın erkin degen bağırımız bizge kazır tolıqtay tüsündiredi. Al ereке ондай болса, сіз көрермендерімізге түсіндіріңіз. Іске сәт. Қабырғаға тақтайшаны жабыстырмай тұрып, ең астыңғы бөлігін деңгеймен өлшеп тұрып, профиль қатырып алған дұрыс. Одан кейін тақтайшаңызды профильге тіреп отырып, қалай бересіз. Кафельді алдына бұру үшін стенаға кафельдік клей жағып алу керек. Клейді стенаға жағып алу керек. Ал шықпаса арасында бос жерлер қалып қалуы мүмкін. Қойып болдық, енді кристалын қояйық. Кабельді алдын ала бірінші рет ұрар кезде жоғарыдан отвес тастап аласыздар. Мияңнан бір кафель қоясыздар, отвеспен. Ал көлденеңнен басынан тағы бір кафель қоясыздар да, жіп тартып аласыздар. Әр қатардың бірінші кафелін ұрыңға қойып аласыздар.
Bunu jakkan son сразу тазалап сыдырып, онда катып калат, сыдырып алу керек сразу. Bunu bu katadı, katı sağatı primen bir 2-3 saat. 2-3 saatten keyin trakmen sürtüp sütüp alıp saysa bunu artıqtarın. Ne karanızlar? Bunu jakkan jağım ademi, özegi äppak ademi göründü. Ama jakpağan jağım kapkara, äl jağılmağan yerler. Al bu yerge kara, kızıl jakıp koysak, nandavı jaman görünüp kaladı. Osılay kafirde üstüp püsüydü. Allah kolunuzga kuvvet versin. Kurmetli körermendir, Ereken bugün bizge mına kıştaqtaydı, yani kafirde halay salu kerek eken және мен ескеру керек екен барлығын түсіндіруге тырысты деп ойлаймыз. Енді әрине бір бағдарламаға осы 10 шаршы метр болатын бөлменің осы қыштақтайын салып үлгере алмаймыз. Оған көп уақыт талап етеді. Сондықтан да біз барынша түсіндіруге тырыстық. Енді егер сіздер де өздеріңіздің үйлеріңізге өз қолдарыңызбен осындай қыштақтайды салып алуға шешім қабылдасаңыздар, біздің сіздерге айтқан ақыл кеңестеріміз кәделеріңізге жарап қалар деген үміттеміз. Енді әр бөлменің өлшеміне және өзіңіздің талғамыңызға байланысты осы қыштақтайлардың да неше түрі бар. Біз бұл жуынатын бөлмеге неге осы қоңырлау түсті таңдадық? Себебі жуынатын жерге осы қоңырлау түс кір көтерімді түс дейді ғой, сондықтан да осы түсті таңдалды. Ал енді әркім өзінің талғамына байланысты таңдайды. Енді бұл жердегі үйдің иесі осы түс таңдаған екен, біз оған қарсы келе алмаймыз. Қадірменді телекөрермендер, Ерекеңнің қолынан келген дүние сіздердің де қолдарыңыздан келеді. Тек қана зер салып, мән беріп, жасауға тәуекел етсеңіздер болғаны. Бүгінге осы, келесі бағдарламамызда көріскенше аман сау болыңыздар. Ал Ереке, сізге алла разы болсын.